Сосын орында бұрылыстар, орында амандасу, сосын сол қаптал, оң қаптал, бағыттаушы, тұяқтаушы бәрін өзім қазір көрсетіп беремін. Сосын орында бұрылыстар, солға, оңға, артқа бұрылып пәрмендерді айтамын, өзім жасап көрсетемін. Түсіндіңдер ме, балдар? Ребята, поняли? Да. Все, енді бастайық. Мысал. Бір қатар сапқа тұр десем, менің сол жағымнан бір қатар сапқа тұрады. Міне, бір қатар. Мына саптың аты бір қатар. Түсіндіңдер ғой? Енді элементті көрсетемін. Мысал, жинақтал дегенде қарынды ішке тартып, көкіректі дұрыстап қойып, қолды былай қойып, мысал, солға, міне, солға, оңға, артқа бұрыл. Түсінікті ғой, ә? Енді орында амандасу. Мен айтам, саламатсыз мырзалар десем, уже бастағанымда сендер демалмай тұрып, саламат майор мырза. Түсіндіңдер ме? Только ауыз жұмыс істейді, қарын жұмыс істейді, только ауыз жұмыс істейді. Түсіндіңдер ғой, ә? Баспенен шыққан әңгіме жоқ. Қазір амандасып көрейік. Жинақтал, дұрыстап. Түзе, әдеміле, тоқта, түзе, тік тұр. Саламатсыз мырзалар. Саламатсыз мырза. Еркін тұр. Болады. Так, енді бірге және екіге санал пәрмен беремін. Бірге және екіге санал. Бірінші, екінші, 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 бірінші, екінші санақ аяқталды. Вот. Енді мен айтам қазір, бір қатардан екі қатар сапқа тұр деймін. Сонда өздерің білесіздер не істеуді. Взвод жинақтал. Түзе. Тік тұр. Екі қатарға тұр. Баток не қылып тұрсың? Бір қатарға тұр. Қатты ұру керек оң аяқпен. Екі қатарға тұр. Бір қатарға тұр. О, мақсат істеп жатыр. Так. Екі қатарға тұр. Мына саптың аты кім? Екі қатар. Оңға. Мына саптың аты кім? Екі лек. Мына саптың аты екі лек. Сол жақтағы лек. Сол жақтағы лек. Бір адым солға аламыз. Сол жақтағы лек. Мына лек солға бір адым аламыз. Ал. Сол жақтағы лек дедім ғой. Вот, артқа, бұрыл. Дұрыс. Мына саптың аты кім? Екі лек. Солға. Мына саптың аты кім? Екі қатар. Артқа, бұрыл. Мына саптың аты кім? Екі қатар. Взвод бір қатарға тұр. Екі қатарға тұр. Әдемілеп, қарағысқа қараймыз. Айтып кетейін, мынау мандай шеп, мындай мандай шеп, мынау қарағұсты тыл деп айтылады. Мына жағы оң қаптал, мына жақ сол қаптал. Мына балдарға көрсетіп беремін. Мына жақ оң қаптал, міне, міне оң қаптал. Ана жақ сол қаптал. Бақтаушы и соңғы тұяқтаушы болып айтылады. Оңға! Әдемілеп қолы дене жабысып қалған. Қарағұсқа қараймыз. Оңға! Мына саптың аты кім? Артқа бұрыл. Мына саптың аты кім? Екі қатар. Солға взвод. Екі адым аламыз деген екен бәріміз. Бір, екі. Түсіндіңдер ғой, ә? Солға екі адым аламыз взвод. Мен есеп деп айтқаным жоқ. Дұрыс па? Соның үшін пәрменді есту керек. Оңға! Оңға! Мына саптың аты кім? Қолы дене жабысқан қарағұсқа қараймыз. Қарағұсқа. Артқа бұрыл. Есеппен, саптық адыммен үш адым алға. Бас! 1, 2, 3. Жүру нашар, әлі үйреніп жатсыңдар. Ренжімеймін. Ай! Тоқтат. Артқа бұрыл. Енді Гүлназ не істеп жатсың? Не тағы күлу басталды ма? Екі адым алға. Бас. Екі. Солға. Миға не қарап тұрсың? Қарақұсқа қараймыз. Қарақұсқа. Мына саптың аты кім? Екі. Екі лек. Солға.